Assalamu alaikum, tükeli eferde jağlıqtar, studiyada Bauırjan Bakhtbekulu. Sıkı Farmatsa, Jaupkeşilgü Şektel Serptestiginin bұрынғы басқарма төрағасы 2 айға қамау қалынды. Бұл туралы Нұрсултан қалалық сотының баспасөз қызметі мәлімдеді. Берік Шәріпті сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет тұтқындаған, оған дәрдәрмек сатып алу кезінде өкілеттігін асыра пайдаланды деген айып тағылып отыр. Соның салдарынан төтенше жағдай кезінде медициналық препараттар тапшылығы туындады деген күдік бар. Елорданың полиция қызметі құрамында есірткі заты бар дәрілерді сату талабын бұзудың 46 дерегін анықтады. Ондай медициналық препарат арнайы рецептпен сатылуы тиіс. Алайда провизорлар бұл талапты өрескел бұзған. Елорда бойынша 280 фармацевтикалық сауда нысаны тексерілді, 2 дәріханада дәрілер заңсыз сатылған. Нәтижесінде 44 адамға айыппұл салынып, 2 қылмыстық іс қозғалды. Жұрттың аузына қақпақ бола алмайсың. Қазір желде жаппай тарап, халықтың үрейін алған мәлімет көп. Соның бірі алдағы күзде вирус өршіп, балалар да көз жұмады деген ақпарат. Бүгін еліміздің бас санитарлық дәрігері осы жайтқа қатысты пікір білдірді. Дастан Селханұлы әңгімелейді. Жағдай тұрақталды. Бұрынғыдай өсім жоқ. Салаға жауаптылар елді осылай сендіріп жатыр. Вирустың таралу қарқыны бәсеңдеді деп, мына сандарды мысалға келтірді. Қатан шектеу шаралары енгізілген бастан бастап, сырқаттанушылықтың тәулік өсімі 0,5%-ға дейін төмендеді. Тіркелген COVID-19 жағдайлардың жалпы санының 77%-дан астамы емделіп, күнделікті өмірге оралды. Маманның айтпағы мынау еді. Елде індет жұқтырғандардың көбі жазылған, бірақ о дүниелік болып жатқандары да аз емес. Кеше вирустан 21 адам бақилық болды. Қазір 4000-ға жуық науқас ауруханада, қалғаны үйінде ем қабылдап жатыр. 80 адам өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Қоғамдық тамақтану орындары, базарлар, сауда ойын-сауық орталықтары алдағы дүйсенбіден бастап жұмыс істеді. Осыған дейін сауда үйлеріндегі азық-түлік дүкендері мен дәріханалар ғана ашық болатын. Енді тұрғындарға, бутиктерге де баруға болады. Бірақ сақтық шараларын сақтау керек. Шектеу шаралары шынымен ақ індетті тежеген шығар, бірақ қауіп сейілді деуге болмайды. Күзде қайта өршиді деп жатыр. Күн суытады, адамдар тұмауратады, сол кезде індеттің қайта алқымнан алмасына кім кепіл? Онсыз да әлеуметтік желіде мына кесел енді балалардың өмірін жалмайды екендігін ақпарат жаппай тарап жатыр. Бұл ақпарат шындыққа жанаспайды, оның бәрі өтірік. Сондықтан тұрғындар тек тексерілген мәліметтерге ғана сену керек. Елдің үрейленуі тегін емес. Өйткені Кавасаки синдромы деген ауру түрі пайда болған. Вирус сол кеселді қоздыратын көрінеді. Әсіресе 5 жасқа дейінгі балаларға аса қауіпті. Сондықтан балабақшаларда тек кезекші топтар ғана ашылады, сондай-ақ әр демалыс сайын шектеу шаралары енгізіліп отырмақ. Выходные дни контакты возрастают. Демалыс күндері шектеу шараларын не үшін енгізгелі жатырмыз. Мақсат аурудың тағы да өршіп кетуіне жол бермеу керек. Демалыс күндері адамдар қоғамдық орындарға жаппай ағылады, сауда жасайды. Ал ондай ортада вирус тез тарайды. Сондықтан демалыс күндері тек азық-түлік дүкендері мен дәріханалар ғана жұмыс істейді. Күзді күні науқастар күрт көбейіп кетсе, дәрігерлерге қайта салмақ түседі. Онсыз да үй көрмей кеткен олардың әбден сілікпесі шыққан. Министрлікте уәде еткен өтемақыны толық бермей жатыр. Тек 500 дәрігер қаржылай көмек алған екен. Денсаулық сақтау министрлігі күн сайын мониторинг жүргізіп отырады. Қолда бар мәлімет бойынша осы күнге дейін 500 медицина қызметкеріне төлем жасалды. Ендігі мәселе вакцина. Жақында көрші Ресей соны жасап шықты, бірақ біздің ел әзірге әлгі вакцинаны сатып алмайды, өйткені өнім толық зерттеуден өтпеген. На сегодня вообще в мире есть разработано 166 вакцин кандидатов. Қазір әлемде вирусқа қарсы 166 вакцина дайындалған. Олардың көбі клиникаға дейінгі тестілеуден өтіп жатыр. Ал 17-сі адамдарға салынып жатыр. Қай вакцина тестілеуден толық өтсе, соны ғана аламыз. Карантин кезінде 830 мыңға жуық бизнес нысаны жұмыс істемеді. Шамамен 1 миллион 300 мың адам бос отырды. Келесі аптадан бастап солардың көбі қызметіне қайта кіріседі, бірақ караоке, түнгі клубтар, балаларға арналған ойын-сауық орталықтары әлі де
тоқтап тұрмақ. Бұл дегеніңіз, осы салада қызмет қылатын кәсіпкерлер табыссыз қалады. Сондықтан мемлекет оларға қолдау көрсетудің жолдарын қарастырып жатыр. Өтемақы беру мүмкін, салықтан уақытша босатып, несие төлеу мерзімін кейінге шегермек. Мы объезжали, например, объекты недавно. Жақында ғана Елордадағы бірнеше нысандар аладық. Кәсіпкерлермен кездестік. Олардың барлығы табысымыздан айырылдық деп отыр. Қазір соларға көмек көрсетудің жолдарын қарастырып жатырмыз. Жаз келе шектеу шаралары алынғаны есте. Індеттен құтылдық деп ойладық, бірақ қолдан сабын ұқсап сусып кеткенде сан соғып қалдық емес пе? Бұл жолы олай болмас деп үміттенейік. Аузы күйген үрлеп ішпей ме? Дастан Сейілханұлы, Хабар 24. Карантин талаптары жеңілдегенімен сақтыққа баса мән берген жөн. Әсіресе бұқаралық шараларға тыйым болғаны дұрыс. Сонда ғана індеттен құтыламыз дейді. Қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығы жұқпалы аурулардың алдын алу департаментінің директоры Жұмабек Бекенов. Бұрынғы басқан ақпарымызды екінші рет бастау үшін қазір. Ең бірінші нәрсе, мына өзіміздің сол қазір өзіңге тағдырланған нәрсе болса сақтану керек. Негізгі жоғалатын орындар бізге белгілі ғой. Мына көпшілік жиналған жерлер, сосын мына күнделікті тәртіптерді сақтамау, сосын екінші мына массовый дейміз ғой. Үлкен көп жиналатын массовый мероприятияларды өткізуге жалпы тыйым салу, осының бәрі осы аурулардың қабыл көшуіне жол бермейді. Алдағы аптадан бастап карантиндік шаралар Алматы облысында да жеңілдейді, бірақ мұндағы бірқатар кәсіпорын жұмыс істеуге әлі әзір болмай тұр. Елімізде төтенше жағдай мен карантин енгізілгенде аймақта 5154 кәсіпкерлік нысанның жұмысы тоқтатылған. Өңірдегі мониторингтік топтар бүгінге дейін соның 3197-сіне барып тексеру жүргізді. Сөйтсе, 17 тамызда жұмысын бастауға 2708 ғана дайын екен. Қалғандары тез арада дайындық жұмыстарына кірісуі тиіс. Сосын, арнайы ашылған сайтқа өтінім жолдап, жұмысқа кірісуге рұқсат алу керек. Өйтпеген жағдайда кәсіпкерлік субъектілері заң бойынша жауапкершілікке тартылады. Сондықтан біз айтайын дегеніміз, жаңа 17 тамызға дейін сол дайындық жұмыстары өткізілу керек. Дайын емес объектілер 17 тамызда ашылмайды. Ашылған жағдайда оларға жаңағы айыппұл тағылады деп ескертеміз. Алматыда соңғы 15 күнде кесел жұқтырғандардың қатары 7 есе төмендеген. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы мәлімдеді. Қамалжан Надыровтың айтуынша, қалалық аурухана мен емхананың көмегіне жүгінгендерде әдеттегіден аз, 2 аптаның орайында 36% кемеген. Дегенмен мамандар әлі де босаңсуға болмайтындығын ескертіп отыр, өйткені індет кез келген сәтте қайта өршуі мүмкін. Сондықтан ауру көрсеткіштерінің төмендеуіне қарамастан емханалардың жұмысы мобильді бригадалармен күшейтілді. Олардың саны 5 есе артты. Жағдайдың тұрақтылығына және сырқаттанудың өсу қарқынының төмендігіне қарамастан жұмыс қызу жүріп жатыр. Бүгінде қол жеткізген оң нәтижелер бізге бизнес пен халыққа берілетін еркіндік туралы айтуға мүмкіндік береді. Өкінішке орай, егер халық коронавирус инфекциясының таралуының алдын алусында стандартты әдістерін елемесе, індет қайтадан өршуінің мүмкін екенін жоққа шығармаймыз. Эпидемиологтар Елордадағы сауда орталықтарының да дайындығын тексерді. Алдағы дүйсенбіде қаладағы жабық базарлары мен ірі сауда нысандары жұмысын бастайды. Бұған дейін ондай орталықтарда тек азық-түлік сатылған еді. Енді киім-кешек сататын бутиктер де ашылады. Нұрсұлтан қалалық инвестиция және кәсіпкерлікті дамыту басқармасының мамандары мен дәрігерлер санитарлық ережелердің қаншалықты сақталғандығын қарап шықты. Мысалы, бір сауда орталығының кіреберісінде дезинфекциялық төсеніш болмаса, енді бірінде санитайзерлер толық болмай шықты. Немесе, әлеуметтік арақашықтықты көрсететін жолақтар дұрыс сызылмаған. Количество граждан сауда орталықтары өз сыйымдылығының тек 30%-ын толтыру керек. Арнайы есептегіштер болады. Мысалы, бүгін орталық базарда болдық. Ол жерде интеллектуалды жүйе орнатылған. Ол құрылғы кірген адамдарды санайды және кестесін жасап процентін көрсетіп береді. Яғни кірген және шыққан адамдардың есебін шығарып отырады. Ақтөбе облысында санитарлық талапқа жүрдім бардым қарағандар 32 миллион теңге айыппұл төлейді. Ережені елемегендердің көбі бизнес саласының өкілдері. Дені бекітілген уақыттан артық жұмыс деген жұмысшылардың қауіпсіздігіне атүсті қараған, тағысын тағы. Тіпті қызмет көрсетуге рұқсаты болмаса да жайбарақат жұмыс жасаған нысандар бар.
Karapayım halk da kauldağı talaptardı tügel orındap jatkan jok. Äsiresе toy tomalak sekilde türlü jıyın ötküzü tıyılmay tur. Monun barlığın monitoringtik top müşüleri jospardan tıs tekseru kезінде anıktadı. Neticesinde jıyın sanı 300'den astan hattama toltırıldı. Жалпы құқық бұзушылық фактілерінің 33.6% кәсіпкерлердің жұмыс уақытын бұзу фактілері, 15% бетперде кию тәртібін бұзуы, әлеуметтік дистанцияны сақтамау бұл 25%. Коронавирус инфекциясының облыста өңірде таралмауын мақсатында, алдын алу мақсатында шараларды қатаң ұстануды ескертеміз. Атырау облысының алыс аудандарында эпидемиологиялық жағдай қалыпқа түсе бастады. Ресеймен шектесетін Құрманғазы ауданында коронавирус індеті басталғалы 894 науқас тіркелген болатын. Оның барлығы дерлік жазылып шықты. Тек бұрыннан созылмалы ауруға шалдыққан 12 науқас көз жұмған. Қазір жағдай тұрақты. Ауданда бұрынғы өкпе аурулар шипажай жанынан қосымша ашылған 90 орындық госпиталь жұмыс істеген болатын. Қазір мұнда науқастар жоқ. Күні бүгін ахвал тұрақты. 268 адам осы аурухан арқылы ем беріп шығып жазылды. 13 адам қазір осының ішінде қалып тұр. Емдерін аяқтай келді. Дәрі-дәрмектеріміз бәрі жеткілікті. Алдамандығын беретін болса, осы келесі демалыстың ішінде жауып, түгелдей адамдарды сауықтырып жібереміз деп ойлап тұрмыз. Себебі оны айтып тұрған себебім, соңғы 2-3 күннің ішінде бірде бір ауру түскен жоқ. Екінші толқын бола қалғанда жағдай болатын болса, толықтай әзірміз. Арал өңіріндегі ең ірі көл тарылып барады. Қамбар су айдыны жағалаудан 200-250 метрге дейін алыстап кеткен. Су деңгейі бұрынғы қалпына оралмаса, экологиялық, экономикалық зардабы зор болатын түрі бар. Туризмнің төрі болған Қамбаштың тартылуына не түрткі? Нұрлан Жақпековтен білейік. Қамбаш ең әуелі ел берекесі. Өңір халқы осы айдыннан жыл сайын тонналап су маржанын сүзеді. Маңайдағы ірілі ұсақты зауыттардың да шикізаты осы көлден алынады. Суды сол күзден бері құймағаннан кейін қазір осы тұрғанда өздеріңіз көріп тұрғанда мынау 200 метр, 250 метр жерге дейін тартылып кетті. Сонда жағдай болып тұр ғой, судың тартылуы келуі. Экологиясы екі бастан бірінші кезекте осы тұрғанда шаң көтеріліп, кешке қарай мысалы жел осы жағынан тұрған жағдайда мына елді мекеннің ішінде жаман іс пайда болады. Жергілікті биліктердің шешетін жұмысы емес деп ойлаймын өзім айтқаны. Себебі анау Сырдариядан су келу керек негізі. Бітті, бірақ проблема біледі. Мәселе сол тек қана. Ертең халықтың да көтеретін осы мәселе, жергілікті атқарушы биліктердің де барлығын көтеретін осы мәселе тек Сырдариядан су келу керек. Бұл жағажай туризмге де сұранып тұр. Суы мөлдір, тұзы аз. Кәсіпкерлер үшін қыруар қаржыға инфрақұрылым тартылды. Пансионат та салынды. Жүздеген адам маусымдық жұмыс істеп табыс табады. Қамбаш төңірегінде мал, құс шаруашылықтары да аз емес. Тұрғындар тартылған сумен бірге осы игіліктерден айырылып қаламыз ба деп қауіптенеді. Табиғат аясында жазық далада маскамды кимесем де болар еді, бірақ мына көлдің сасыған иісінен аузы-мұрнымды тұмшалауға тура келіп тұр. Кезінде мыңдаған адам салқын сабатты суына шомылып демалған. Бұл жағалауда қазір жайылып жүрген малдан басқа ешкімді кездестірмейсіз. Қамбаштың жағдайын балық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығы да зерделеген. Олар суы таяздана бастаған көлдерде балық құтқару шараларын қолға алуды ұсынып отыр. Мелиоративтік жұмыстарды жүргізуді ұсынып отырмыз. Яғни оның ішінде шабақтарды құтқару, оның ішінде жаңа мүмкін болса әрине су жеткізу, жаңағы көлдің табанын, ұлтанын тазартып, мына оқшауланып қалатын жағдайы бар су айдындарын бір-біріне жаңағы су алмасу режимін қалыптастыру. Қамбаш көлдер жүйесіне су Сырдариядан құяды. Қазір кім көрінген, кешіп өтіп жүрген өзеннің жағдайы мәз емес. Оның үстіне биыл аймақта 10 мың гектардай күріш артық егілген. Жоғарыдағы қоймаларға түскен су мөлшері де жылдағыдан аз. Бұл тіпті Кіші Арал теңізі үшін де қауіпті. Сардараға летний притоктар азайып кетті, сонымен күріштің өзін әрең жеткізіп отырмын. Жаңбыр көп жауса өзі көп келеді. Биыл енді су аз, ол жақта да жоғарыда тоқтағу, жаңа қайраққұм сол шарбақ қанжан деген нелер ғой, водоканалдар. Соларда су көп болса бізге қарай жіберіп тұрады. Жаңа Қамбаш енді күзде толтыруға тырысамыз. Күзде есіле қыста күзде көп су жібереді ғой. Энергетический режим деген сол қырғыздар свет өндіру үшін қыста жібереді. Сол суды біз Сардара, біз өзіміз ұстап қаламыз да. Сонымыз жинап отырамыз.
Мәселені шешудің бір амалы егін шаруашылығын әртараптандыру, күріш көлемін азайтып, оның орнына суды аз қажет ететін әрі пайдасы орасан дақылдарды егуді дәстүрге айналдыру маңызды. Осы ұсыныстарды нақты іске асырғанда ғана мұндай экологиялық түйткілдердің түйінін тарқатуға болады, дейді мамандар. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, хабар 24, Қызылорда облысы. Қазселден қорғау мамандары Әли Алатауының мұздықтарын әуеден шолып шықты. Тікұшақтың бортынан Ұзын Қарғалы өзені бассейнінен бастап Түрген өзеніне дейінгі аймақтағы тасу қаупі бар көлдер түгел тексерілді. Тау басындағы көлдердің суы қалыпты деңгейден жоғары емес, бірақ сел жүру қаупін жоққа шығара алмаймыз, дейді мамандар. Әли Алатауында 45 ірі мұздықтағы көл бар. 17-сі қауіпті саналады, ал оның 7-уін қазселден қорғау қызметкерлері үздіксіз бақылап тұрады. Қазір күннің нағыз қызған кезі, сондықтан сел жүру қаупі сейілді деп айтуға әлі ерте. Қауіпті көлдер үлкен және кіші Алматы, Қарғалы, Ақсай және Түрген өзендерінің жоғарғы беткейінде орналасқан. Су қоймаларының жағдайын біліп тұру үшін авиация қажет. Әдетте әуеден бақылау 2 аптада бір жүргізіліп тұрады. Шындағы көлдердегі су максималды көрсеткіштен асып тұрған жоқ. Бірақ мұздықтар еріп, көлдің деңгейі көтерілсе, су ернеуінен асып тасый бастайды. Демек, бірнеше сағатта су тасқыны болу қаупі туындайды. Сондықтан мұздықтағы көлдердегі су деңгейін азайтып отыру үшін мынандай құбырлар орнатылады. По жетісу или лата имеется 17. Іле Алатауымен жетісуда сел қаупін төндіріп тұрған 17 көл бар. Сондықтан оларға осындай алдын алу шаралары жасалуда. Атап айтар болсақ, үлкен Алматыдағы 13-ші көл, солтүстік Талғардағы номері 19-ші көл, Қорғас өзені бассейніндегі 2-ші көл және Түргендегі 1-ші көл қауіпті. Мұздықтардағы көлдердің суын өндірістік сорғылармен сорып, эвакуациялық арналар жиі тазартылып отырады. Сел жүру қаупі сейілді деп айту ерте, сондықтан тәулік бойы сел жүруі мүмкін аймақтар мен гидрометеорологиялық жағдайды бақылап отыратын маусымдық бекеттер ашық тұр. Сәйкесінше, қауіпті аймақтарға әуеден және жерден тексеру жиі жүргізілуде. Қауіпті аймақтарға 11 маусымдық және 9 тұрақты гидробекет орнатылған. Тауда сел қаупін анықтайтын цифрлық мониторинг жүйесі енгізілуде. Қауіпті аймақта қазір осындай 10 станция жұмыс істеп тұр. Олардан алынған ақпарат қазселден қорғау мемлекеттік мекемесінің диспетчерлік орталығына келіп түседі. Жалпы осындай 21 станция ашу жоспарланып отыр. Бұл жұмыстарға республикалық бюджеттен 39 миллион теңге қарастырылған. Алуа Махамбет, Григорий Беденко, Радик Жақыпов, хабар 24, Алматы облысынан. Алматы облысы Кербұлақ ауданындағы 52 мектептің басым бөлігі оқушыларды қалыпты жағдайда оқыта бастайды. Өйткені шалғай елді мекендерде бала саны аз, сондықтан санитарлық талаптарды сақтай отырып білім беруге болады. Тағы бір себеп, ауылдарда интернет нашар. Осы ғаламторға қатысты мәселені Беріктас ауылының тұрғындары өз күшімен шешуге кіріскен. Халық айтып, мұнарада орнатып қойыпты, бірақ құжат жағы қолбайлау болып тұр. Мені сөз жоқ, даже есі дамайды мені. Мінекей, мобильный данный қосылып тұр. Қашықтан оқудың қиындығын Мақсат Мұхамолдаев бір кісідей біледі. Өйткені ол тұратын Беріктас ауылында интернет байланысы нашар. Жоғары оқу орнының студенті бірінші курсты Көксу өзенінің жағасына барып жүріп бітірді. Бір көлікке 6 адамнан 7 адамнан отырып баратын кездер болды. Жан бір жел болады енді. Оны интернет тартпай, конференцияға кіре алмаймыз. Тек қана WhatsApp-пен ғана. Біздің өтініш енді сентябрьге интернет салып берсе жақсы болар еді. Хотя бы H+ тартатындай. Өзен жағаламаймыз уже. Интернет мәселесі өз шешімін таппаса, елді мекендегі 20 шақты студенттің тағы да байланыс ұстайтын жерге барып білім алуына тура келеді. Ал ауылдағы 84 оқушы өткен жылдағыдай әуре сарсанға түспейді. Олар қалыпты жағдайда оқытылатын болады. Жаңа оқу жылын біз штаттық режимде оқимыз деп жоспарлап отырмыз. Өткені бізде ауылымызда интернет желісі нашар болғандықтан мектебімізде Astel компаниясының интернет желісі қосылып тұр. Ол тек қана бір компьютерде 4 мегабит секунда жылдамдығы. Біз бұлмен тек қана неме почтамен жұмыс жасауға мүмкіндігіміз бар. Ал басқа да мысалы видеоларды жүктеп алу деген платформамен жұмыс жасауға бізде мүмкіндігіміз жоқ болып тұр. Біздің мектепте әр сыныпта ең көп дегенде 11 оқушы ғана. Ал сыныптардың көлемі өзіңіз көріңіздер, кейін сыныптар араларын 1,5-2 метр жасап отырғызуға мүмкіндік бар. Жастардың қамын ойлаған қариялардың бастамасымен ауылда 21 метрлік мұнара тұрғызылған. Құрастыру жұмыстары аяқталғанмен құжаттама мәселесі қиындау болып тұр. Балалардың қамы, әйтпесе мен сияқты шалға бұны қажеті қанша. Бұны қайда балалар бай айынан бастаған. Бір ай болды ма, бітірдік бұны қойып. Енді декені қосуы қалды. Енді соны қосып берсем, мектеп бар, жаңа студент балаларымыз бар. Үйден оқиды ғой. Қариялар
Жалпы жеке кәсіпкерлер бар, ауыл тұрғындар бар, содар өзіміз бірігіп, бастауында кейбіреуіміз ақшалай, кейбіреуіміз семент, техника жағынан көмектесіп, материал жағынан көмектесіп, бір ай жарым көлемінде өзіміз құрастырып осын орнаттық. Оқушылар мен студенттер үшін. Осын тезірігі орнат берсе, мінде оқу жылында басталуға бір айға жетер жетпес уақыт қалды. Мына студенттеріміз оқиды. Содарға онлайн жүйесінде оқу керек, интернет керек бізге. Земпроекттің, госактын, о госакты юстициядан тіркеу, жаңағы өткізу, соң бәрі жұмыстарын жасадық. Енді сол жаңағы атынышын жаңа құнын анықтап, юстиция қайтадан тіркеп, соны жаңағы мекеменің балансын алып, сол кезде и келісімшарт жасау керек. Шын айтса аз қалды. Ойым бойынша бір 20 күн кетеді. Жаңа оқу жылында Кербұлақ ауданындағы 33 мектеп қалыпты жағдайда білім бере бастайды. Қазір мекемелерді санитарлық талапқа сай жабдықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Барлық 52 мектебінде тоннелдер орнатылады, антибактериялық лампалар алынып беріледі, тепловизорлар түгел, ковриктер түгел санитарлық талап бойынша жабдықталады. Оған қаражат өзімізден қаратып бөліп отырмыз. Қазір 19 мектепке апарып тоннелдер орнатып қойдық. Штаттық режимде оқитын бізде 33 мектеп. Ондағы бала саны 2004 бала. Штаттық режимде оқиды. Қалған 19 мектебіміз, 19 мектептің 5 мектебі таза интернет желісі арқылы оқиды. Ондағы бала саны 2728, ал телевидение арқылы оқитын 14 мектеп бар. 1 қыркүйекте Алматы облысындағы 140 мектеп оқушыларды қабылдайды. Олар бекітілген санитарлық қаулыға сәйкес қалыпты жағдайда жұмыс істейтін болады. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Ақмола облысының Бұланды ауданында баспана құрылысы қарқын алды. Аудан орталығы Макинск қаласында былтыр бір ғана көп қабатты үй салынса, биыл 4 тұрғын үй ел игілігіне беріледі. Олардың екеуі жақында кезекте тұрғандарға үлестірілетін болса, қалған екеуі күзге қарай тапсырылады. Ал келесі жылы әрқайсысы 60 пәтерлік 5 үй тұрғызу жоспарда бар. Жалпы бұл ауданда 90 жылдардан бері тұрғын үй құрылысы тоқтап тұрған еді, баспана салу бертін жанданды. Себебі ауданда пәтерге деген сұраныс артқан. Қазір 600 адам кезекте тұр. Халықтың қалауын қамтамасыз ету үшін мұнда жер телімдері де беріледі. В рамках программы Нұрлы жер. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының аясында биыл 200-ден астам жер теліміне инженерлік инфрақұрылым тартылады. Яғни электр жарығы мен су жүйелері жүргізіледі. Бұл қаланың шыға берісінде пайда болатын жаңа мөлтек ауданның іргетасы десек болады. Ал жер телімдері үй салғысы келетін тұрғындарға беріледі. Алматыда аз қамтылған отбасылардың балаларына 150 компьютер сыйға берілді. Қайырымдылық шараға Сыртқы істер министрлігінің қызметкерлері ұйытқы болды. Дербес құрылғы алдағы онлайн оқу маусымында таптырмас құрал болмақ. Айта кеткен жөн, игі іс балаларға өмір сыйла акциясы аясында өтті. 15 жылдан астам жұмыс істеп тұр, өйткені балаларға өмір сыйла деген акциямызда шетелге емдеуге баратын балаларымыз әр қашан дипломатиялық біздің консулдармен жұмыс істеп тұр. Және біз әр қашан осы көмекке алғыс айтамыз. Одан кейін бізде бірнеше түрлі проекттер болған. Junior Eurovision Song Contest байқауы ұлттық іріктеуінің қазылар алқасы тағайындалды. Халықаралық сайыста Қазақстанның намысын қорғайтын жас талант 26 қыркүйекте белгілі болады. Бұл шараны Хабар агенттігі мәдениет және спорт министрлігімен бірлесе отырып ұйымдастырып жатыр. Junior Eurovision Song Contest байқауына қазылар алқасына белгілі композитор, продюсер, Eurovision Song Contest ән байқауындағы Әзербайжан делегациясының жетекшісі Иса Меликов те арнай шақырылған. Ол Дима Билан, Эльдар Гасимов, Никки Джамал сынды орындаушылардың хит әндерінің авторы. Байқаудың финалы 29 қарашада Варшавада өтеді. Естеріңізге сала кетейік, бұл байқауға Қазақстан 3-ші мәрте қатысып жатыр. Қазылар алқасының ішіне 10-нан астам кісілер кірді. Олардың ішінде Бағым Мұхиддинова, Жеңіс Сейдоллаұлы, Ерлан Бекчурин деген азаматтар, сонымен бірге Даная және Мади Сыздықов сондай тұлғалар осы біздің музыкалық әлемінде белгілі азаматтар осы қазылар алқасына кірді. Әзірге айтарымыз осы. Құрметті көрермен, маска тағып, мейлінше қорғанып жүрейік.